Осы тарих өзінің қазіргі таңға дейінгі жеткен жетістіктерін айтатын болсақ, Қазақстандағы жалғыз ғана осы институт фитосанитарлық қауіпсіздікке жауап беретін және мынау ауыл шаруашылығындағы тек қана зиянды организмдер емес, карантинді зиянды организмдерден қорғау тәсілдерін жасайды. Енді 2008 жылдан бастап осы институтымыздың аты өсімдік қорғау және карантин деп аталатын атауға ие болды. Себебі мынау бүкіл дүниежүзілік сауда ұйымына кіргеннен кейін осы біздің мемлекетіміздің бірден-бір талабы бұл халықаралық стандартқа сай өсімдік қорғау саласында жұмыс жасау. Сөйтіп біз азық-түлік қауіпсіздігімен қатар осы фитосанитарлық қауіпсіздікке жұмыс жасайтын мамандармен үлкен ғылыми жобаларды жасап жатырмыз. Енді қазір өздеріңізге белгілі, мынау Евразэс-тің кедендік одаққа байланысты құрылған мемлекеттердің арасында 240-тан астам зиянды организмдердің осы біздің аумаққа немесе біздің аумақтан олардың аймақтарына кіріп кету қаупінің алдын алу үшін фитосанитарлық талдау жұмыстарын жасап жатырмыз. Ғылым комитетінен біз үлкен жобаны ұтып алдық. Бұл программа, яғни жоба Ауыл шаруашылық министрлігінің тапсырмасымен осы кез келген ауыл шаруашылық дақылдарын зиянды организмдерден қорғау бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Қазір өздеріңізге солардың кейбір жасап жатқан жұмыстардың жетістіктерін таныстыратын боламыз. Яғни біздің негізгі мақсат бұл табиғатқа зиян келтірмей, табиғатта кездесетін зиянкестердің өздерінің жауларын қарсы қолдану арқылы технологиялар жасау. Яғни экологиялық қауіпсіздікке, табиғатқа зиян келтірмейтін технологияларды осы біздердің фермерлердің өсіріп жатқан дақылдарын, солардың өнімін сақтау және өнімділігін арттыру бағытында жұмыстар жасап жатырмыз. Енді атап өтетін болсақ, соның ішінде биологиялық күрес тәсілдері. Яғни биологиялық күрес тәсілдерінде біз биологиялық препараттар мен биологиялық агенттер дейді пайдалы жәндіктерді өсіру технологиясын жасап жатырмыз. Мысалға айтап өтетін болсақ, мынау қызанақ дақылы болсын, кез келген мал азықтық дақылдары болсын, арпа бидайлар болсын, барлығында да кездесетін зиянды организмдерге қарсы осы биологиялық препараттарды жасау, биологиялық күрес тәсілдерінде қолданылатын жәндіктері, пайдалы жәндіктердің жаппай өсіру технологияларын жасап жатырмыз. Енді біздің осы ғалымдарымыздың жасап жатқан үлкен жетістіктері қазіргі таңда олар өндіріске еніп, кейбір технологияларымыз коммерциализацияланып, керек десеңіз тек қана Қазақстанда емес, мынау Ресей мемлекеттеріне де біз осы биогентерімізді ендіріп және коммерциализацияланып, соларды биофабрикаларымызды өсіп, қазіргі таңда үлкен қаржында тауып жатқан жағдайларымыз бар. Соңғы кездерде мынау ұшқышсыз аппараттарды да қолдану арқылы пестицидтердің қолдану кезіндегі табиғатқа, топыраққа жүктемесін төмендету бағытында да үлкен жетістіктеріміз бар. Жалпы біздің жұмыстарымыз айналып келгенде осы өсімдік қорғау саласында біздің фермерлеріміздің, адамзат баласының экологияға, табиғатқа зиянсыз технологияларды жасай арқылы біз фитосанитарлық қауіпсіздіктің жұмыстарын қамтамасыз етеміз. Мы работаем по задаче прогноз делаем. Значит, у нас идет работа сбор первичной информации по вредителям, их идентификация, сбор и составление морфологии, биологии, экологии. После этого мы создаем первичный материал для обработки в IT-технологии и создания программ прогноза. У нас задача программирования прогноз развития вредных организмов. ПЦФ – это первая задача. И после создания первичного материала мы создаем IT-технологию по прогнозу. Так у нас задача стоит использование IT-технологий. Это наше программированием занимаемся. Это на компьютере, у нас специально есть отдел коммерциализации. Мы всю информацию передаем в виде таблиц на
отдел коммерциализации, который делает программирование, то, что задача у нас стоит. А основная задача лаборатории энтомологии – это сбор первичной информации для прогнозирования. В последнее время, вот последние 3-4 года, мы замечаем, что наши дубы все полностью уже к июлю месяцу становятся все желтые. Это инвазивный вредитель, все этому свирепствует. Раньше его у нас не было на дубах, в последнее время вот он появился, и как раз по целевому финансированию у нас есть как раз такой проект по изучению этого инвазивного объекта. По прогнозу они разрабатывают, когда он вылетает, сколько у него поколений в год, какая у него экология, где он зимует, потому что это для Казахстана новый объект, в принципе. Какая у него фаза повреждения, что повреждает. Выяснив все это, мы дальше разрабатываем защитные мероприятия против этого вредного объекта. Но в принципе это уже 3-й год, потихоньку идут, уже налаживаются эти работы. Видите, когда дерево не обработано, дерево вот полностью, я же говорю, в конце июля месяца он вот таким становится, потому что очень ранний у него вылет, уже в апреле, уже в апреле, да, в середине апреля они начинают эти личинки, точнее, имага вылетать. Вот в рамках этого проекта мы разрабатываем вот технологию вот как раз защитные мероприятия и применение таких биоагентов, как макролофус и падизус. Вот падизус, энтомофаг, он как раз вот завезен к нам из Южной Америки, где он, в принципе, энтомофаг колорадского жука. Этот колорадский жук, как вы знаете, тоже он не наш местный объект, а из Америки. И вот как раз вот интродуцировали этого энтомофага. И энтомофаг этот, он хищник, полифаг. Поэтому его можно применять против как раз вот карантинного объекта южноамериканской томатной моды. В рамках ПЦФ у нас проводятся работы по мониторингу и по разработке экологизированных, интегрированных систем защиты сельскохозяйственных культур. И мониторинг он позволяет выявить вредителей, болезней, сорняков, и оперативно принять меры борьбы. А меры борьбы они заключаются в том, что весь мир сейчас работает над сокращением химических обработок и внедрением IPM методов, то есть интегрированных методов защиты растений от сельскохозяйственных культур от вредителей, болезней, сорняков. Потому что по данным ФАО где-то потери урожая составляют 40% от вредителей, болезней и сорняков. И поэтому сейчас Международная организация по продовольственной безопасности, ФАО, она во всем мире продвигает идеи, что необходимо внедрять и разрабатывать интегрированные меры борьбы с вредителями, болезнями, сорняками на сельскохозяйственных культурах. И наш институт, он занимается именно исследованием по изучению вредителей, болезней, сорняков и разработке и внедрению систем защиты, которая предполагает на 30-40% уменьшение химических обработок, применение биологических препаратов, феромонов. И также эти исследования, они в дальнейшем будут внедряться в фермерские хозяйства всего Казахстана на различных сельскохозяйственных культурах. Здесь мы видим, в рамках ПЦФ у нас закуплено оборудование для экспресс-анализа почвы. Это оборудование с Великобритании. Она позволяет делать экспресс-анализ почвы и изучать сколько элементов там, по-моему? 11 элементов. Азот, фосфор, калий, микроэлементы. И то есть и по времени это занимает всего где-то 2 часа, да, или 1 час?
где-то 2 часа, полтора часа занимает. То есть экспресс-анализ, если традиционный метод, то он занимает где-то анализа почвы 10 дней, 10-15 дней, то экспресс-анализ позволяет за полтора часа сделать анализ почвы. Погрешность результатов небольшая, всего 3%. В целом, все, что вы уже ранее видели, все данные разработки выполняются в рамках данного программы целевого финансирования. Все те разработки, которые сегодня будут разработаны, они будут применяться фермерами, комитетом государственной инспекции, службами их, для того, чтобы можно было точно спрогнозировать, запрограммировать урожай для фермеров, также фитосанитарные мониторинги производить, данные, чтобы обработку производить и облегчить работу сотрудникам. И имеются IT-технологии, разработка полевых журналов электронных, программное обеспечение для программирования, для прогнозирования. В целом, по данному проекту работает весь институт, имеется также 2 соисполнителя, это Казахский агротехнический университет имени Сейфуллина и Казахский НИИ рисоводства имени Жахаева, который находится в Кызылординской области, и на севере у нас Казатум имени Сейфуллина. Также у нас 2 филиала есть в Кустанайской области и в Туркестанской области.